Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, осы ата заң туралы біздер көп айтып жүрміз, бірақ әлі бір тақырып ташқан жоқ қой. Сол бүгін бірінші тақырып болсын. Негізі ата заң деген не? Не білдіре, соны айтып кетсеңіз. Енді біз бұны былай түсіну керек те, қазір біз көп нәрсені түсінбейтін себебіміз, бізде қазір қазақ халқында философия мектебі құлаған. Яғни біздің ойшылдық, үлкендер ойшыл болу керек. Сөз басқа жаратылыс сөзден басталса, басталған сөзден жаралған, сондықтан біз сөзге бағынуымыз керек. Яғни бұрынғы біздің билеріміз осы бүкіл өмірдің ақбұлағы болған сөз. Яғни сөзге бағынады рух. Қазақ сөзге тоқтаған деген. Сөзге тоқтаған, яғни арсыз сөз атал сөзге тоқтамады дейді. Сондықтан осы біздің сөз құдіретін арқылы басқарылу. Яғни ата заң деген сөз құдіреті арқылы басқалу. Біз қай қайсымызда болсамыз да, мейлі елбасымыздан бастап төменгі қойшы анау негізінен балаған, біз сөзге тоқтауды үйренуіміз міндетті болу керек. Осы біздің ата заң негізі. Ол үшін бізде мына философия мектебі жұмыс істеу керек. Философия мектебінің жұмыс істемегені себебі, қазір болады да анау жастарымыз барды да, бар сөз үйреніп келіп барып анау барды, арабияны оқып келді, біреу анда барды, біреу шетелге барды, ағылшынша сөз үйреніп келді да, сол алды да, енді анау керемет, бұл ісі баяғы ақыл деді. Ақыл деді. Біз кезінде мынау ой, мынау орысша сөйлегендің бәрін ойпырмай анау ақыл дейтін. Сол сияқты осындай заң қалыптасты, біз осының бәрін өзім бір бірімізден арамызда эволюционист арамызға салды да, біз бөлек бөлек партия құрып, әрқайсымыз кәдімгі жас үлкен түсінбейді, үлкен жас түсінбейді, үлкендер бір бірін түсінбейді. Осындай кеге келді. Осы дағдарыстың өзі әлем қазір бір бірін түсінбей жатырмыз да. Әлем халқы біз бір бірін түсінбейміз. Бәріміз өзіміз бөлек бөлек осы жер бетінің патшасы болғымыз келеді да, бәріміз бөлек жалғыз қалдымыз. Осындай жағдайда бұны түзейтін бір ақ нәрсе бар. Ең бірінші мынау біздің философия мектебі қайтадан құрылу керек. Мейлі сен дінші бол, мейлі сен ғалым бол, мейлі сен әкім бол, мейлі сен қойшы бол, мейлі сен қандай не болсын, біз абайымыз түсінуіміз керек та. Мінекей. Сен абай түсінбейтін болсаң, сен ата бабаң ұғынбайтын болсаң, сен онда қазақ емессің, сенде ғылым жоқ мінекей. Ғылым деген сөз ұғымын адамдықты айналдыру. Міне дұрыс, мына біз енді ғылымға жатқызамыз ғой қазір, мына өнеркәсіп бәрі, осылардың не үшін керек? Осы адамның тегін сақтау үшін, адамдықты бұзау үшін қызмет жасау керек та. Егер де осы біздің қалып отқан біз біліміміз, өнеріміз ол адамдық бұзатын болса, ол ғылым емес, ол өнер, білім болып қалады. Сондықтан мынау әр ұлтқа сол адамдықтың бір, Алла тағала жерге мына иман дәнін шашқандай қылып адамдықтың бір үлгісін қорықпын. Қытайдың өзінде де қанша біз не қылсақ та, ол адамдықтың бір үлгісі бар. Ол Қытайдағы еңбекқорлық. Еңбексіз адам хайуанға айналады бәрі. Міне Қытайда тұрған адамдықтың өзі. Біз мысалы Қытайдан соның еңбекқорлығын алуымыз керек. Орыстың өзінде адамдығы тұр, ол орыс ешқашанда білмеймін деп айтты, ол өнерге құмар. Қазір орыссыз бүкіл нәрсенің бәрі біз орыстан үйрендік қазіргі заманда. Ол сол сияқты мейлі қай халықтан болсын, қазір біз латын, біз ағылшынға ұқсаймыз деп жатыр ғой. Онда тұрған ол адамдықтың, Шәкәрімз атамыз айтқан ғой, оларда мынау негенің бәрі, сыртқы формасының бәрі кетіп қалған онда, тек онан сен білімін ал деп. Оның ішінде бар адамдық, олар әр нәрсені, еш нәрсені де қорықпай түбіне дейін зерттеу мінекей. Білімге құштарлық. Яғни ата заң ішіне біздер жаңағы ата заң деген негізінде ол ғылымға құрылу керек. Ата заң ғылымды сақтау үшін болу керек. Ғылым бұзылатын жерде ата заңды өзінің күшін жоятын болу керек. Сондықтан ол не? Оның басы сөз болу керек мінекей. Өйткені ғылым неден пайда? Ғылым ойдан пайда болады. Біз ақылымыз қазір біліммен қанша ақылымыз жинағанымызда онда ой жоқ болса, ол сені әбіліс, сені бәрі сені алады да аздыңға. Қазіргі балдарда, жастарда біздің елбасымызда ақылды, бірақ ой жоқ. Ой жоқ жерде жете болмайды, ой жоқ жерде сана болмайды. Енді осының бәрі келіп, мысалы ар ұятты сақтау, ол адамдық. Бұл егер де ата заңмен қолдамайтын болса, білім деген ол қуат, күш қой. Жұрттың бәрі Европа мынандай білімді, Европа мынандай біліп жатыр деп, қазір біздің мына жаулыққа тиім, бөрікке тиімнің бәрі неден пайда болып жатыр? Осы Европаның білімін алып, ішінде соның ықпалынан шыға алмай отырмыз. Енді бұндай жерген кезде біз адамдық тұрғысында ойланатын болсақ, егер де шынымен мына жаулыққа, бас киімге тыйым салдық заңмен ба, мысалы киюге болмайды деген сияқты. Ондай жағдайда тағы қандай аяқ киім кию керек, әйелдер қандай іш киім кию керек, сырт киім қандай болу керек. Адам дене тұтастық қой енді, соған да заң шығару керек парламент отырып барып.
шында біз қандай киім киюіміз керек? Жан, демек, біз киімді ол жаулық киімнен бөлек емес қой енді. Әйелдерімізге етегі қандай болу керек? Жеңі қандай болу керек? Міне, осыған да заң шығару керек қой. Егер де ондай заң жоқ болатын болса, онда жалғыз жаулыққа ғана заң шығарған ол хайуандық болады мінекей. Міне, ғылымсыздық осының бәрі. Уақыт келгенде біздер осы заңға күлетін боламыз. Енді осыңғы біз күлетін біз емес. Бізге ұрпақтарымыз күлетін болады. Біздің ұрпақтарымыз айтқан, біздің аталарымыз, біздің өткендерім, бұл хайуан болыпты ғой бұл. Не деген масқара дейтін болады. Міне біз соған өткені, олар бізді енді түсінбейді оны. Олар біздің астана салды, осында жағдай болды, қиыншылық болды, біз кеңес үкіметінен сөйтіп бөліндік, осында қиын болды деген оның бәрі жоғалады бұл ақпараттың бәрі. Оны ешкім түсінбейтін болады. Қазір біздің киноларымызға қарап мазақ қылатын болады. Киномыздың бәрі жалаңбас, Европаның салты, орыстың салты, ішінде қазақтық іші жоқ, бәрі қазақтық құрылғанда. Шығармаларымыздың бәрі сондай мінекей. Барып, біз психологиядан тұрады да, қазақтың өзінің психологиясы тұр. Ата заңымыз неден болу керек? Сол біздің мына өзіміздің психологиямыз, өзіміздің қазақтық ұлттық, елдік ұлттық біздің өзіміздің ерекшеліктің жүйесінде ата заңымыз қабылдану керек. Психология деген қазір, психология Абай мінекей. Абай атамыз 72 біздің ұлтымыздың мінезін қазақта пайда болатын 72 мінезді жазып кеткен мінекей. Соны өлеңменен санмен белгілеп берген. Онан тарайтын нәрсені 223 мына өлеңменен соны бекіткен. Оның ішінде көбісі қысқа нұсқа түсінбейді. Соны қазір енді сол психологияны бізге аруақтар соны жаздырды. Ал енді қарап көріңдер. Егер де осыны өтірік дейтін болса, шынында ел бұл құдайдан болмайтын болса, қазір жұрт сан көреді. Сен 10 санды көресің ал түн түсіңде. Алда ана өлеңді оқы, 13-ші өлеңді. Сөйтті Абайдың 13-ші өлеңі оқы. Мінекей. Міне сенің жаныңда тұрған ерекшелікті бір ақ санын көрсетіп тұр мінекей. Ең болса сен 200 санын көресің, ана өлеңді алда 200 санын оқы, Абайдың 200 өлеңін оқы, 200 үнші өлеңін оқы мінекей. Міне осындай. Енді оның ішіндегі жанның ана ішкі несін 280 хикметпенен Шәкәрім атамыздың шығармасы байлауды. Оның хикметін біз ашқан әлі қазақ ғалымдары болған жоқ, әлі жоқпыз. Сөйтіп отырып біз енді біз ғылымды ел боламыз дейміз. Мінекей, біз өзімізде тұрған байлықты, құндылықты зерттеу үшін не керек? Біз сөз өнерін меңгеруіміз керек. Философия мектебі, психология мектебі Абай Шәкәрім болып қайтадан құрылу керек мінекей. Сонда ғана біз бірінші бізде мектеп пайда болды. Мектеп пайда болды. Сол мектеп ортақ мекеме. Сол мектептен егер де ана имам сол мектептен егер де сол имам сол мектептен емтихан тапсырмаса ол имам болуға құқы жоқ мінекей. Құранды жүз рет жатта сен төбеңнен тұрып намаз оқы, мейлі ана мектептен қазақтың сөзін өзің түсінбейтін болсаң, сен қазаққа сен уағыз айтып үгітайтын ғой. Бірінші бір орталық құрылу керек. Құрылу керек. Сол мектеп құрылу керек. Сол мектеп ғылым мектебі болу керек мінекей. Ғылым мектебі ашылу керек. Сонда біздің психология, философиямыз міне ғылым мектебі деген сол. Ғылым мектебі деген ол Назарбаев университеті емес ол. Ғылым мектебі деген ол психология соған бағыну керек. Барлық бүкіл біздің қоғамдағы барлық жүйелікке ақыл айтатын бір сол ғылым мектебінің бақылауында болу керек мінекей. Бұл енді сонан кейінгі қазір бізге мына рухани бұрынғы кезде кеңестік уақытта болды мынау директор дейді басшы дейді оның қасында міндетті түрде сол коммунистік партияның парторгы отыратын тұғын парторгқа бағынатын тұғын міне осы жүйе бұл құдайлық жүйе қарап отырсың бірақ терістелген осы жүйе қазір әкім болсын басқа болсын сол мына жүйе қайтадан құрылу керек рухани яғни рухани басшылар болу керек әр ауылдың әр әкімнің әр мекеменің әр рухани басшылары сол рухани басшылар сол ғылым мектебіне бағыну керек мінекей сөзге сол сөзден барып мінекей сөз арқылы біз сөзіміз дұрысы біз барлық ісімізді түзеледі да сонан кейін бары міне осы ата заңның өзінің тармақтарын шығардық ата жолында енді әрі қарай қазір біз осы ғылым мектебінің негізін ашып ата жолында алдында айтып кеттік осыны қазір даярлап жатырмыз біз аққу сұңқарлар дейді көріпкелдер дайындап жатырмыз қазіргі мансың жалған көріпкел жалған несі яғни шала көріпкел шала бәрі әйтеуір бір қасиетім бар мен емшімін деп осылардың бәрін халық енді түсінбейді бұны біз жоғарыдан қадағалайтын тағы да осы мінекей ашылу керек мінекей соны мектептің ішінде мектеп иә біз сол осы біз соған мектепке бағынуымыз керек соның ішінде мінекей қасиеттілерді осы баға беретін әр мына осы теледидардан арнадан осыны баға беретін көшеден ұстап алып ана психолог емес оған арнаулы үлкендер тәжірибеден өткен сол нәрсені меңгергендер ыстық суын білгендер солар баға беру керек болмаса өйтіп халықты алдағанды қою керек анау тілші журналист екен ол бар зерттеуші екен деп бүкіл мына өзіміздің
қаруымызды, мынау тұрған қару ғой деген көгілдір екран, соны халықты қыруға, халықты азапқа салуға, осынан мына өзінің тағдырын өзіге пайдаланудан одан артық зұлымды жоқ. Осы зұлымды мінекей доғару керек мінекей қазір. Осыған қадағалау керек. Кеңес үкіметінің өзінде де бүкіл біздің сөзіміз, үгіт насихатымыз қадағаланатын еді. Газеттер бәрі қадағаланды. Қазір оның бәрі бақылаудан кетті. Ал қадағалау не? Қазір айтады тағы, мен неге мен өз сөзімді айтуым керек? Айт сөзіңді. Бірақ ол мына ғылым мектебіне, философия мектебіне бағынсын. Біздің ата дәстүрімізге бағын. Сен ата дәстүріне, я ата дәстүрімізге біздің соған философия мектебі не істейді? Сол ата дәстүрін халыққа сіңіруге жұмыс істеу керек та. Сол ата дәстүрімізге сен қайшыланатын, айналайын, сен жассың, сен ана коммент жазып отырсың, сен мына дәстүр, сен үлкенге мынандай сөз айтсың деп саған оның жазасы болу керек та мінекей. Жаза қосыну керек оларды. Ал болмаса Құдай жазалайды оларды мінекей. Сондықтан бұл жерде біз қазір сол Құдайдың енді азабын түсіріп қойған, соны өзіміз қазір бір-бірімізге соны жоқтырып, соны көбейтумен жұмыс істеп жатырмыз. Сол соны айтқан кезінде Құранда айтқан. Алланың азабынан сендерді кім арашалайды деген. Ашық аят тұрды. Алланың түсірген азабынан ойлансаңдар, сендер кім арашалайды? Алланың азабынан әр адамның өзінің әруағы жарайды. Арашалайды. Әрім, сендердің өз қалымды түземесеңдер, Алла сендерді түзеуші емес деп осыны тағы ескерткенмін. Осы туралы да сондықтан неге? Әрбір осы егер де аруақтан біз хабар алатын барлық ауылдарда, барлық жерде осындай оны бір қадағалайтын болсақ, неге ауылда ұрлық болмайды? Ешқашан да. Өйткені кімді ұрлайтын? Міне осы кімді, кім ұрлықшы, кім оны күні бұрын? Жалпы қоғамдағы біз егер ортақ қой, ортақ бәрімізге. Ата заң сол ортақ, біз Алланың түсірген құдірет қолы, мына аруаққа бағынып, біз Құдайдан қорқу үшін осы өзіміздің дәстүр салтымызды ұстану үшін мен ата заң керек. Сол ата заң арқылы, ата заңның бақылауында ғана біз ойымыздегі мынау тұрған партияшылдық, мынау тұрған ел билікке таласушылық, мынау тұрған бір-бірімізді түртіп, бір-бірімізді осындай, біріміз секта, біріміз терроризм. О, терроризм деген өзін өзі жоқ болып кетеді. Терроризм қазақты болмайды. Енді осы біз заңымыз алғы. Біз мынау қазіргі жер байлығын біз әлі толық меңгере алған жоқпыз. Біз меңгере алмай жатырмыз. Жердің бәріміз, жердің егесіміз деп өзіміз жерімізге түкіріп, жерімізге түк беріп атқан жоқпыз. Табандарымыздан ажырап жатырмыз. Ата заң істейді міне. Егер де осы ата заңға бағылатын болсақ, біз халықты осы рухани оятып, жермен жалғанып, өзін-өзін тану дегенге біз қозғалысты соны түсіндіре аламыз оңай мінекей.